Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Маха KZ. Иә, достар, бүгін мен үшін өте керемет күн, достар. Бүгін менің туған күнім, мен 12 жасқа толып жатырмын. Маған көп адамдар құттықтады ВКонтакте желісінде де, және де ВКонтакте желісінде пазл каналында құттықтады. Барлығына рахмет айтамын, достар. Енді маған видео құттықтаулар жіберді, соларға кезек берсек, достар, ендеше кетті. You, you, you. California dreaming about you. Бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Арман KZ, және де бүгін сіздермен, достар, мен Маха KZ-ті құттықтағым келіп отыр. Маха KZ, туған күні құтты болсын! Подписчиктерің, ютубтағы подписчиктерің көбейе берсін. Осылай ютуб каналың дами берсін және де жастан жасқа шыға бер, денің сау болсын. Енді болды. Алейкум, достар! Сіздермен блогер Нурик. Достар, бүгін біз Маха KZ-ті туған күнімен құттықтаймыз, туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Туған күніңде, 5 қаңтар, Маха KZ-тің туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Туған күнде ашық аспан, бақыт тілеймін. Подписчиктерің арта берсін, 100, 200, 300, 400, одан да әрі кете берсін. Өзіңнің алға қойған мақсатыңды ютубтан қажыма, көп еңбектен және де осы ютубтан өзің осылай көбейе бер дегім келеді. Тілек білдіруші блогер Нурик. Ал туған күні құтты болсын, Маха KZ, сау. И бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, блогер Текмат. Достар, иә, бүгін, иә, міне, Махамбеттің көрермендері, бүгін мен сіздерге шын жүректен, Махамбет, сені 12 жасқа толуыңды құттықтаймын. Тек қана алға, мол табыс тілеймін. И және де ютуб каналыңды тастама, лайк көп болсын, көре алмайтын көрермен жоқ болсын деп па. И сол айтарым, каналыңда подписчик миллион болсын. Вообще ютуб тастап кетпе енді, сен ютуб дамыт. И сосын сенің жемісің, яғни сен ютубта яғни көрерменіңді кәдімгідей таңғалдырып, сөйтіп монтажыңды мынауский қылсаң, сенің вообще так, яғни каналыңда подписчик көп болады, көре алмайтын көрермен жоқ болады, сосын сенің табысың көп болады. Иә, сіздерге айтарым осы. Мен Махамбетті құттықтадым. Давай. Махамбет, туған күнмен! Ста. Достар, осымен видео аяқталды. Видеоны лайк басып, арнаға жазылып, жақсы жақсы комментарий қалдыра кетіңіздер. Сіздермен болған мен, Маха KZ. Қош, сау болыңыздар. You, you, you.